Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Мен сіздерге қазанның қақпағына жауып пісіретін тандыр нанның рецептімен бөлісемін. Ол үшін ең алдымен жылы суға осылай бір шай қасық құрғақ ашытқыны араластырып аламыз. Және осының үстінен бір шай қасық қантымызды саламыз. Екеуін қосып араластырып шамалы қоя тұрамыз. Ішінде құрғақ ашытқымыз еру керек. Жақсылап араластырып қойыңыздар. Менің каналыма тіркеліп, бұрын тіркелмеген болсаңыз, лайк басып, мені қолдап кетіңіз. Мен әрқашан қуанышты боламын. Міне мынау біздің дайындап қойған ұнымыз, оның үстіне бір шай қасық толтырыңқырап, тұзымды салып араластырып жатырмын. Бұл ұнның көлемі бұл жерде 500-600 грамм. Оның електен өткізілген, дайындалып, енді осы тұзымды араластырып алғаннан кейін ұнның үстіне өсімдік майын құям. Өсімдік майы бұл жерден 20-30 граммдай мөлшерде болады. Осының барлығын құйғаннан кейін енді жаңағы дайын болған ашытқымызды бірден осылай ұнның үстіне құя салыңыздар. Осы рецептпен істесеңіздер осылай шығады. Мінекей. Енді жақсылап тұрып, барлығын біріктіре отырып қамыр илейміз. Бұл қамырдың ерекшелігі, біздің күнделікті пісіріп жүрген нанымыздан ерекшелігі, қамырымыз кішкене бауырсақтың қамыры сияқты болады. Өте жұмсақ болмайды. Өте қатты баспай, жан-жағында ұндарды жинай отырып, естіп, қамырымызды дайындап аламыз. Жалпы өздеріңізде жасап көріңіздер. Сіздерге де ұнайды деген сенімді білдірем. Мен осымен өзім екінші рет қана жасап отырмын. Сіздерге де осыны жасауға кеңес берем. Бірінші жасағаннан кейін менің балаларыма ұнап қалып, содан кейін екінші қайталап жасап жатырмын. Енді дәміді жасалу жолы өте оңай, және де балаларыңызға, отбасыңызға ұнайды деп ойлаймын. Барлығын осылай біріктіріп алғаннан кейін міне дайын ғой енді. Қамырымызды бетін пищевой пленкамен жауып қойдым мен, тез көтерілсін деп. Ешқандай ауа кірмей, тез көтерілсін деп. Пищевой пленкамен осылай жауып дайындап қойдым. Мінекей, жабылды. Енді бұның бетіне кішкене қалыңдау зат, енді қалыңырақ орап қойыңыздар. Тез көтерілу үшін мен орамалмен ғана жаптым да, одан кейін духовканың ішіне салып қойдым. Енді нанымды 1 сағат 45 минут көлемінде көтерілткеннен кейін осылай наным көтеріліп тұр. Газға қазаным мен қақпағымды қойып, газдың бетіне отым жағып, содан кейін мен міне нан көтеріліп тұр, көріп тұрсыздар. Осы нанды алып, екі күлшеге бөліп, осылай дөмелек форма жасап алдым. Дөмелек форманың бірінші біреуін жасап, біреу күлшеленіп тұр, солай жылы орамалдың астында. Енді біріншісін осылай форма жасап, шамалы қойып қойыңыздар көтерілтуге. Қақпақ пен қазан қызғанша осылай қойып қоясыздар. Міне 10-15 минуттай уақытымыз өтті. Енді қазанымыз, қақпағы да қазаны да қызып тұр, мінекей. Оттан алып, енді қазанға нанымды орналастырайын деп жатырмын. Мінекей. Мына жерде негізі нанның астына су жағып жібересіздер. Қолыңызды сулап, кішкене суын молырақ қып жағып жіберіңіздер, сонда әдемі жабысып қалады. Содан кейін кішкене үстінен қолдарыңызбен басып жіберіңіздер. Нан бекіп қалу керек қазанға, қақпаққа. Міне. Одан кейін осылай өздеріңіз қалаған өрнектеріңізді салып,
жасай бересіздер. Негізі міне осыны жасап атқан кезде мен кішкене асықпай жасап қалдым да. Осы бірінші піскен наным кішкене шеті көтеріліп қапты. Ойладым қазанның қақпағы кішкене суыңқырап қалған шығар деп. Сондықтан сіздер осы бетіне тез нанды қойып, жұмыртқаны жағып, қазанның бетіне төңкере қойыңыздар. Сіздерге кеңесім. Өйткені жаңа қазан қақпақ суыңқырап қалса, негізі ажырайды нан қақпақтан. Міне. Осылай жағып алғаннан кейін қазанымызға төңкеріп қоямыз. Осылай бірінші нанды түсірген кезде қақпағын ашпадым. Қазанның белгілі бір уақыттар өткен кезде ашып пісіп қалды дегенде 20-25 минутта піседі. Бұл негізі осылай күнжетпен әрлеп қойдым да. Ал мынау бірінші нанды пісіріп алғаннан кейін мынау екінші тандыр наным жасап атқан. Бұл жерде ортасы тесік себебімен жаңа бірінші нанды пісірген кезде осы қақпақ бекіген шуруптан кішкене соған қаттырақ жабысып қалды да наным, алыну қиындау болды. Сол жер жылынып қалды. Мынау мінекей бірінші пісіріп алған тандыр наным. Иісі күшті бұрқырап тұр, жұп-жұмсақ. Бірақ байқасаңыздар, шеті дұрыс жаңа жабысқан жерден ажырап көтеріліп қалған. Енді екіншісін мінекей түсіріп жатырмын. Бұл жерде осылай қақпақтың жиегінен ұстай отырып, пышақты астына кішкене нанның астына пышақты салып, айналдырып, осылай түсіріп аласыздар. Ешқандай қиыншылығы жоқ. Бірақ енді осылай тапаның қақпақтары осындай болып қарайып қалады екен. Айтпақшы, қазанның ішіне дұс сеуіп қоясыздар. Қазан асты қараймау үшін. Мен жаңа видеоға түспей қалған, о жер мінекей. Екінші наным да пісті. Дайын болды мінекей. Сіздер де жасап көріңіздер. Сіздердің де жанұяларыңызға ұнайды деп ойлаймын. Менің каналыма тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетіңіздер. Мен өте қуанышты боламын. Егер де менің осы рецептім ұнаса, лайк басып кетіңіздер.